Assalamu alaikum kadirli kalayık. Efirde tarihtan talim kabarı studiyamızın konaklarımen tanıştırıp ötsem. Törde Aqqımız Iqlasova Qapsiyek kızı jäne Baqtılı İmanqaliyeva Kenes kızı. Bul apalarımız Almatı qalasından kelip otır. Jeldoksan kahramandarı, jeldoksandık apalarımız Ostan 38 жылға аяқ басқан сонау бір ел басына күн туған уақытта ол үшін, халық үшін, қазақ үшін, ел үшін, отан үшін шыбын жандарын шөрекке түйіп алаңға шыққан қазақ жастарының бірі де бірегейі. Бұған дейін Аққұмыс апамыз келіп 2021 жылғы апамыз келіп әңгіме өрді осы арада тарихын тағылымды. Апамыздың тағдырын мысалдар келтіріп айттық. Сол кездегі қазақтың ұл-қыздарының ерлігін. Енді бүгінде сол әңгімені сабақтағымыз келеді. Қазір уақыт Наурыз айы туғанмен де бұның барлығы кешегі Гүлзада Халилова Нәби қызының 37 жылдан кейін ақталып қолымызға құраты тиіп соған байланысты бұл кісілер келді біздің жерге. Енді Бақытлы Кеңес қызы Бұл кісі де 90-дық апамыз. Сол бір хабарда сіз мысал келтіре отырып, біз фотосуретін көрсеткенбіз халыққа. Енді бұл кісі Құдай айдап өзі келіп отыр. Шақырып алғандай. Енді осы келу мақсатын және Гүлзада Қалелова туралы айта отырсақ. Өйткені шара өтуін өтті, оны жаңалықтарда басқа қысқа хабарларда айтып жатырмыз. Дегенмен де 90-дық сол үзеңгілес өздеріңіздің тарқатып айтқаныңыз халыққа өтімді бола ма деген ой. Гүлзада деген замандасымыз, замандас емес бізге сіңілі болады енді. Сіңіліміздің енді ол алаңда бақилық болып кетті. 38 жыл бойыл. Сол 38 жыл дегенде Гүлзада марқұмды ақтап алды. Енді оны еліне әкелгенде айтылған, жағылған қара күйе, сол қара күйені сылып алып тастадық. Ақтап алдық. Соны енді Алматыдан жаңағы Бейсенбай деген жігіт өзінің жаңағы тобыменен енді оны ақтап алу да оңай емес. Ақталды, Аллаға шүкір. Жарқыратып мына көктемдің аймашуақ күніндей жарқыратып әкеліп өзінің ауылына табыстадық кешегіде ақталған қағазын. Оның бәрін елдер көріп жатыр, қуанышын бөлісіп жатыр. Біздер де сондай арқа жарқа болып қалдық. Осы Орал өңірінен осындай батыр шығып, ол батырымыздың аты аталмай кетуі ме деген күмән болды ғой енді. Әрине. Соны ақтап алудың өзі де оңайға түскен жоқ. Енді Аллаға шүкір, сондай жақсы азаматтардың арқасында елде де енді жақсы азаматтарымыз бар ғой. Қай органда да сондай азаматтардың да атсалысқаны ғой ол. Рахмет ол азаматтарға. Алла берген ағайдың жаңа ананың аманатын арқалауы бәрі. Иә, ананың аманатын атқарып арқалау, енді Гүлзаданың анасы Алла берген ағайға аманаттап кетті ғой. Аманатқа қиянат жүрмейді ғой. Көрдіңіз бе Алла Тағаланың құдіретінің күштілігін көрмейсіз бе? Сол аманат ерте ме кеш пе бәрібір ақталады екен ғой. Міне, Аллаға ешқашан күмән келтіруге болмайды екен. Барлық осы істің істелінің бәрі бір Алланың арқасы, екінші адамдардың бір-біріне қол ұшын беріп көмектесуінің арқасы. Соның арқасында мінекей Гүлзада қызымыздың енді аруағы риза болып, орында бір аунап, рахаттанып, жақсы бір неде жағдайда жатыр деген ойдамын енді ойлақта. Пеште ұқшақсын деп айтамыз ғой. Және ойлап қараңызшы, әкесі де шешесі де ата-анасы осы құсадан кетті ғой бұлар арасында. Қыз баламыз қалай осылай біз ақы жаңағы жаманатты болады деп сенбей ақырына дейін кетті. Солардың барлығында аруағы риза болып жатқан шығар. Иншалла. Аруағы риза болғай құдірет күшті Алла деймін. Енді қалған артында қалған жалпы желтоқсандықтардың өзі жүздері жарқырап кетсе екен дейміз енді. Сол
құрметті, сол құрметті. Осы 90-дарға өлген де бермей, көздерінің тірісін де берсе екен. Құрметті сыйды қандай марапатқа осы 90-дықтар лайық, соларға лайық бағасын берсе екен лайым деймін. Осы қазақтың жасап жатқан ерліктерін бар ғой. Ешқандай ұлт жасап жатқан жоқ, былай қарап тұрсаң. Қазақтың елінде жерінде тұратындардың бәрі жағдайы жақсы, жарқырап жүр. Оның бәрінің жағдайын жасап беретін қазақтар, қазақтың ұл-қыздары, қазақтың бәрі жалпы, қазақтың басына іс туса бәрі бұғып жатады. Мен осыған қатты қиналам. Қазақтың жерінде тұрғаннан кейін қазаққа қазақтың жері де, суы да, наны да бәрі ортақ. Бәріміз бір елдің мүддесін қорғап отқан адамбыз деп ойлаймын. Жалпы ол 90-ды былай айтпағанның өзінде қазаққа бүтін осы 124 мың ұлт тұрады дейді, соның бәрі қазақ үшін деу керек қой, осы еліміз үшін деу керек қой, қазақ үшін демесе де халық үшін деу керек. Сонда оларға да бәрінен де жақсы болады. Бәріне жақсы болады. Сөзіңіз жаңа талантты тірісінде бағалаңдар деп Қадыр Мырзалиев айтпақшы, талантты да ерлікті де тірісінде адамы болса неге бағаламасқа? Осыған біз жете алмай жатамыз. Енді бақытты кеңес қызы, сіз де Ақжайық топырағын алғаш басқан шығарсыз, табаныңыз тигізіп Гүлзаданың туған жеріне. Қаршадай қыз 17 жасында жендеттердің қолынан қаза тапты. Кеше айтылды, жаңағы қарақсан соққан екен, бас сүйегіне мақты мәлі тік қойғанын айтылды. Анасына сездірмей жаңа ағалары жасырған цинк құрыпты ашқан маңдайынан бір ескеніш деп, неге сен цинк құрыпты аштың деп үйіне келіп түн бір бағында жаңағы әкесін сабап балдарының көзінше, інісі жалғыз інісі қалды, қазір 40-тың үстінде 50-ге жақындап қалды, қуғын сүргін көріп басқа өңірге асып кетті. Қазақтың жерінде болғанмен де туған жерінен безіп кетуге тура келді балаларын алып. Өйткені ол да айтты ғой жаңағы кішкентай сәбилерімнің басы әдемі қыз екен, сүйкімді қыз екен деп комитеттен кісілерге айтты деп. Енді соның барлығын аяғын тыю керек қой. Тыю керек. Бір мүдде, бір мұрат, бір қазақпыз, бір отанда тұрамыз. Олар да осы елдің заң сақшылары болса, осыған көз ашып отан үшін деп қарау керек қой. Енді сіздің де пікіріңіз осымен байланыстырып айтсаңыз, және 90-ға қатысыңыз ғой, айтар сөзіңізді. Мен енді айтар болсам, өзім осы Орал облысы Ақжайық районында Абай ауданында тұрғанмын. Алматыдан келгенменде сол сол жаққа оқуға кетіп, сол ол кезде мен техникум связь дейді ғой, байланыс техникумы, сонда оқып сол алаңның қаққасында тұрдық десек те болады. Сол кезде сол алаңға шығып 17-сі күні барып ұсталып, сол қамалып, содан оқудан шығарамыз деді, содан әкелерімізге хат жазамыз деді. Бірақ менің бір не қуанғаным, класс жетекшіміз өте орыс адам болса да, Сейт Ахметова Лидия Каденовна деген кісі, соған мың алғыс, сол кісі бізді арашалап алып қалды. Қасымда құрбым Тимирова Бақытгүл деген, ол ұсталып 10 күн жатып шықты. Мен енді мені соңынан қудалады, соңынан қайтадан 3 күнге жапты десек, жауып соттады десек те болады. Енді ол күндер баяғы жүректен жазылмайтын жара болып қалды. Оны айтқан сайын бізді лауымыз дірілдеп, басымыз, мына шаштарымыз шымырлайды. Енді сондай жағдай. Енді мына кеше сіңліміз дейтін Ақталтен хабарды естігенде, қағазын алдық дегенде мен жата алмадым. Бір күн таңға ұйықтай алмай жұмыс бабы, сонымен ертеңгіні барып жұмыстан сұрадым, десем де болады. Сонымен осылай Оралға жол жүрген жайым бар. Қуаныштан рух бітеді, қуаныш бітеді. Аха, рух бітіп сол түнімен сол көзілмеген өзі бір таңға дейін. Содан жолдасына рұқсат сұрап, жолдасым осы Оралдан кетіп бара жатырған поезда Оралға, ой, Алматыға, содан рұқсат сұрап мен ертең жолға шыққым келіп жатыр деп онымен рұқсатын берді. Содан осылай поезға аяқ астынан билет алып сол сіңлімнің төбеміз көкке жетті ғой, соны естігенде осы Орал өңірінен сондай сіңліміздің бар екенін қатысып осындай мерт болғанын 86-та естімеппіз біздер. Сол алда берген ағаның арқасында сол жарыққа шығып содан бәріміз білдік десек те болады. Енді ол дейтін өте қуаныштымыз, енді әлемге танылады деп ойлаймыз қаһарман қыз ретінде. Гүлзада сіңліміз қаһарман болады деп ойлаймын. Ақкүміс Бақтылы апа, шынында да Гүлзада қалқатайымыздың ерлігі, кешегі Ләззат Асанованың,
Сәбира Мұхамбетжанова, Қайраттың, Ерболдың, сол сияқты аттары белгісіз қаншама өтті кетті. Солармен бірдей ғой ерлігі. Соның леуде біреу қазір айтылып атыр, осы сияқты қазақтың ұл-қыздарының аты айтылып, тағы да желтоқсанның шындығы ашыла сөйтін шығар. Білмей жатқанымыз қаншама. Ал енді 5000-дай жаңа не деп өліп кетті дейді. Өліп кетті дейді алаңда. Біздер ешқайсын білмейміз. Мысалы, Гүлзаданы біздерде жаңағы алда берген ағайдың айтуыменен естідік. Одан кейін мысалы, өзіңіз білесіз, осы телеарнаға шығару арқылы, мен арқылы да біраз адамдар басын көтерді. Сол арқылы қоғам құрылып қалды. Мен өте қуаныштымын деймін. Одан кейін жерде енді мына қаһармандық беру керек Гүлзадаға. Міндетті түрде қаһармандық беріп, мен ойлаймын, ау, біздің жаңағы нелерден де көрген несі өте қиын тағдыры. Бұл өте жоғары. Жоғары неге лайық. Енді артында бауыры бар, жалғыз бауыры. Оған да мысалы, енді ол қуғын сүргінді көрді, бала болса да. Міне, сол балаға беру керек. Сондай мәртебе. Мәртебе беру керек. Қазір енді апасының қолы жетпей қалғанына соны қолдап, қорғап, соған беру керек. Оған үкімет жағынан осы жағдайлар жасалу керек. Жағдайлары баспана жағынан болсын, жұмысқа орналастыру болсын. Мына отбасының бүтін жаңағы керек жағдайды жасап беру керек деп ойлаймын. Нәби қарияның қалған тұқымын жалғыз тұяқ қой енді. Жалғыз тұяқ. Соның немерелері бақытты болу керек қой. Өйткені апасы осындай ел үшін ерлікке барды. Әкесі, шешесі, апасы өмірде жоқ, марқұм. Құсадан кетті. Құсадан кетті. Бәрі осы бәрі қолмен жасалды. Ендеше жер бетінде тірі қалған ұрпағына неге жағдай жасамасқа? Жасалу керек, дұрыс айтасыз. Осыны менің бір нем аманатым. Алла тағаланың алдында аманатты айтқым келеді. Осыны тыңдап отырған осы елдің басшыларына. Құдалау, тоқталу керек. Оның мазасын алып, қоңырау шалып, осылай екен, былай екен деген нәрсенің барлық тыйылу керек. Өйткені біздің бұл хабарда бүкіл халық қарайды ғой, республика бойынша қарайды. Қазір отау дегені бар, тек қана біздің өңір ғана емес, бұны Көкшетау өңірде, Алматыда төрт тарап қарайды. Сондықтан да Гүлзада Нәби қызының інісі қалған Мереке Қалел Нәби ұлы. Оның артына түсіп, тырнағасынан кір іздеп тоқтату керек. Тоқтату керек. Мүлдем. Өйткені бәріміз бір қазақпыз. Бір мұратымыз бір. Мұратымыз тәуелсіздікті сақтау, көтеру, ұрпақ тәрбиелеу. Ұрпақ тәрбиелеу. Дұрыс айтасыз. Рас, дұрыс. Енді ұрпағымыздың болашағы жарқын болсын деп жан жақтан айтылып жатады. Осы жарқын болашақ дегенді кейде осы біздің биліктегілер қалай түсінеді деп ойлаймын. Қалай жарқын болады мынау батырларын батыр деп елемесе, қазірден ескермесе, оның артында қалған ұрпақтарының үй жоқ, күй жоқ, ары бері аш жалаң аш әрбір қалаға көшіп қонып жүрсе, шыбын жанын жіберіп кетіп, ол қандай болашақ онда? Сол. Ол қалай өмір сүреді? Ол әрі қарай бала-шағасын қалай? Бәрімізде де сондай жағдай. Мысалы қарап тұрсаңыз, әрі тартсаң әрі жоқ, бері тартсаң бері жоқ, қысқа жіп күрмелуге келмейді деген осы шығар. Сондықтан енді Алла Тағаланың атынан сұраймын. Аманат бүтіл желтоқсан да, бүтіл балашаға да, билікте отырғаннан кейін байлықтың үстінде отырмыз шалқып. Одан көрмесек, оның жақсылығын көрмесек, одан не үміт, не қайыр. Біз үміттенеміз жоғарыда отырған биліктен. Биліктен сұраймыз. Сұрау біздің міндетіміз, Алла Тағала айтады ғой, бәтеңкіңнің бауы жоқ болса да менен сұра дейді. Бірінші Алладан, екінші өзімізді қорғайды, қоршайды. Біз бір жеке үлкен тәуелсіз мемлекет, біз осы тәуелсіздікке өзіміздің үлесімізді қостық, бізге қамқор болады, бізді қолдайтын, қорғайтын, біздердің жақсылығымызды асыратын осы біздің мемлекет болғаннан кейін осыдан сұраймыз біз. Әрине, өйткені түсіне білсе Аққұмыс апа, Бақытыл апа, сіздердің сол жанкешті күрестеріңіздің арқасында көктемімізді желбіреттік. Сол билікке, лауазымға, қызметке барып отырғандар осының арқасында көтеріліп отыр. Егер түсіне білсе, жете түсіне білсе, қазақ айтады ғой, бала өсті дегенше батыр өсті десеші дейді.
Olmasa birinde birin batır dedik. Ay endi batırlıkta yerlerde kürsetip otur koy. Oney kalp. Biz ömürden ötkenin özün aydalmay osılay geldik ağızımız şop. Ay endi tirlerimiz kanşa ma? Aktalmağandır kanşa ma? Aktalmay jürgendir jür koy kanşa. Nege sonun zorlarını kıyındatısıp koyamız? Bir bürokrattık. Nege olar tez tez kollar jetpeç jaksı narsege. Yeah. Ana zilli bolup kanıt bolup basıp turadı go. Sendir jaña buzaqsındır, naşa qorsındır, sendir alqaşsındır, sendir oñbağansındır degen söz qara qamıt qoy moyındağın. Bulay deydi go. Sodan arılu üçin jaña quşatta kerek bolup turdı. Bulay deydi go. Bar bolsa köre almaymız, joq bolsa bere almaymız deydi. Bar narseni sonu közimizge körünüp tur. Sosın bir qazaqta mınanday bir neler bar. Qızğanış. Köre almaushılıq. Кир тартпа. Бул биздин халкта эмес, бүкүл халкта бар, бирок энди өзүбүздүн жаныбызга батасын айтабыз го. Арине айтабыз го, бирок та осуну энди баягы кишилердин баары мисалы алаштын арыстары канчама жаксы биздерге кадимги Курандагы жазылгандай кылып жазып кетти го. Оян казак дейт. Тур мисалы, онун баары көз ашык көкүрөгү ояу бийликте отурганын баары билет. Эй, мынау биздин ата-бабабыздын жазып кеткен, бизге калдырып кеткен Kur'an'ı koy, közümüzü aşu kerek, artımızga karau kerek, kalkımızın jağdayın jasau kerek, bizde barlıq jağday bar. Hazır bizde oturmız, iğne şıkaratın ne zavod jok, ne fabrika jok, no sumduk boldu go, jüm sorun jok. Sonan kiyin, kayda kaşpaydı, törtkü körgenden kiyin, kaşat, ana oblısqa barat, mana oblısqa barat, awılğa barat, awdanğa barat, jümis deyt. Odan kiyin kariye asıp ketet, odan kiyin akşa asıp ketet, sosun til bilmey, bala şağa kalat. Oda ol az bolsa ömürge kelip jatkan sabilerimiz sat jiberdi kanchama şetelde jür kancha kıyındık beynit körüp atır olar da aytat osu neni paydalanıp aytıp kettim bilet kanchaması jılap közlerine jas alıp jür menin ne tilim jok ne ultum jok men kimmin men bilmeyim Yani Kazakistan balası anasını tavalmay, şimdi ekesi tavalı bir atır. Yani. Sol ekesi oksalıp, benim balam deyip, moyunda sizi bir atır. Kul bir jaksılar yandı. Ana bala kayta gelip. Jenebek. Jene, ayrı bakan sözünüz orında, Ali Khan, Bükhi Khan dolu'nun sözü var. Yeah. Öşede şıkkan, tas, Kazak'tan önüne jaksın her şey olup, kazalı gülük. Öşedegi malın Jünü eğilip, kıyım olup, toqma olup, üstüne tüsü olup, zavutunda, pavrikanda salıp, osı jerdegi kalkı, özünün sonun jemisin körü olup, deydi. Al biz köbine osı 30 yıldın üstüne şıkıp ketti, şetelge ağız aşıp, osılay bolup kaldı, baylık tarantajğa ketip. Endi özimizdin egeretin jaña Koreyaga, Amerikaga, Evropanın basqa ellerine ketip, kasip izdep jürgen Ol kızlarımız, oynayarak evet, talantlar evet. Solar ketpeydin dey, özünün yerin kıymaydın dey, şağdayı jasadı olumdur o. Sonunda, şümüz tabılat, istek. Kadirin de 20 milyon deyken köp kalıp ba? Bir kalanın kalıqınday kalıp. Yeah. Yeah. En janğa batatın sol. Yeah. Na jastarımız, özümüzün Kazakstan'dan şetelge şümüz izdep ketip atır. Mm-hmm. Borun osu, özümüz Kazakstan, baska jaktan Kazakstan'a gelip jasaydı tep ketip atır. Kazır, Şeteli ketip atı sol şanğa kattı batı dendi. Jağdayı jaksı bolsa, akşa akşa o sıyaqta solardıñ deytin jağdayı bolıp akşalar netse, so ketpeytin et. Özinin otanından şetelge ketpeytin et. Bilmeyip koyduğa barsın. Bir körip koytuğa, el jerdi körip koytuğa barsın onu. Alıp jumıs istew kerek emes. Jumıs istew kerek emes. Janın aşıt bir jüreğin yetin üzülüp ketkende go. Ot sol mağın janım batadı. Ya. Bulay go odan keyin jañağa. Tabıs közi. Misal kasipkerler bar. Özünün otanlık kasıbın çıkarsa, sol kasıbın nesibin göre almaydı. Kımbat deydi, bəlen deydi, tügen deydi, aytırı sonu kayıtken de jağıp tüsaydı. Bir ne aşsa kasıber çıksa. Şimdi bizim Kazak'tan ballarından talantlı ballar köp ko. Kanşama, kalın ballar çıkıp atır. Ne bir önerdi damıtkısı geled, kol kısqa. Kısqajıp kürmelge gelmeydi degen sol, soğan jağday jasamaydı o bizde. Al başka jaktan biri kelet dese, oy bayağı bütün nenin bärin soğan salıp soğa dayın. Al jañağıday jağdayda kimmen kim ne suralım bilmey. Oturat, mine sosun kalat jañağı talant, ğalım, ne bir ğalım, ne bir fiziktar bar go misalı. Tıptı bilmeytin neler jok go. Kazaktı men ılgı aytam o, kazak degen sonday jañağı kasiyetti ğalık, tekti ğalık deyim.
сондай текті халықтан тек тектіліктер шығады. Ә біздің қанымызға осы басқа ұлттар неге қызығады? Қанымыз таза болғаннан кейін бізге қызығады. Қан таза ұлт жоқ енді. Қалған жоқ. Қазақты біз қан таза дейміз қазір. Қазір солда азайып бара тұр ма деп балам. Оның бәріне де айналып келгенде жаңағыдай жұмыссыздық, тапқан табысыңның мардамсыз қысқа жіп күрмеуге келмейді дейді. Бүгін аласың, ертең несиеге бересің, қарап отырасың. Одан кейін баспана алайын десе, баспананың шарықтап тұр. Жетпейді іштемеге. Міне содан кейін шетел асатта баратта, о жақта да не, баспана бар болып, мәз болып жүре ме? Тілін білсе, бірін білсе, бірін білмейді дегендей. Сондықтан барып шылқыған жақсы бір тұмсқа кенеле қойған өзінде жүрегі елін сағынып жүр. Әрине. Әке шешесін сағынып, бауырларын сағынып. Былай қарағанда әлемде жер көлемінен 9-шы орынды аламыз деп мақтан етеміз. Ол кезінде 9-шы емес, 7-ші, 3-ші тіпті 1-ші орын алуға лайық болдық. Лайық болдық. Көп жеріміз өзбекке, орыс мемлекетіне тағы-тағы бөлініп кетіп қалды. Иә. Енді әлемдік жаңағы мемлекет ел болу жағынан да біз алғашқы орындамыз негізі. Иә. Оны мойындап айтып кеткен сөздер бар. Қазақ өзін өзін таныса, әлемді жаулап алар деп орыс императоры айтып кеткен. Ол жаулап алады дегенде жағасынан ұстау емес, ілім білімменен көтерілу қазіргі санадан. Қадірлі бауырлар, міне желтоқсанды қос апайымыз жаны шырылдап айтып отырған әңгімесі бұл әр қазаққа, әр отандасымызға керек әңгіме. Өйткені осы кісілер осыдан 37-38 жылға аяқ басты, алаңға шықты. Кім үшін? Ел үшін. Өзіңнің басшың болсын, тілің болсын, жерің болсын деп шыққан күрес. Ал енді бүгінгі күнді көре отырып, жастардың жағдайын көре отырып, бұл әңгімені айту сіздерге сай, лайық. Енді сөздің дізгіндер тұсында тағы бір сөз айтсақ, сізге берсе, не айтқан болар едіңіз? Қазіргі заманға қарап, бір жағынан көктем тут, жақсы ұлыс күндеріміз деп жатырмыз. Қат-қабат келіп отыр ғой барлығы. Енді айтарым осы еліміздің дейтін осы ұлыс келе жатырған наурыз құтты болсын деген келеді. Осы жастарына рух берсін деген келеді осы. Жастарымыз аман болсын, біздер жастарға сенеміз деген сияқты сол жастар көтереді деп ойлаймын. Осы Қазақстанның тәуелсіздігін тұғырлы болуына осы жастарды шақырсақ дейміз, сол жастар түсініп осы апалардың айтқан сөздерін сол алда жалғастырса деген келеді. Енді барлығын келе жатқан наурызбен құттықтаймын. Еліміз тыныш болсын, халқымыз аман болсын. Саған мұнайдыр мыңда бір алғыс. Осы апаларың да әрқашанда бастап осы түсіріп көрсетіп мына желтоқсандықтарды білдіріп жүрген осы батыс Қазақстанға өзіңе мың алғыс. Алла тек қуат берсін, денің сау болсын, ары қарай жұмысың жүре берсін. Әмин, рахмет. Ақмыс апа, қалайыққа? Енді қалайыққа не деймін? Бірінші Алла ғой, бәрі де Алла деп жатады төсекке. Алла деп тұрады, оянады. Сондықтан билікте отырған адамдарға айтарым, халқына ие болсын, тілге ие болайық. Ұлт болмаса, халық болмаса, тіл болмаса, ол адамдар қайда отырады ол креслода шалқайып. Халқын қадірлей білсін деймін, халқын сүйе білсін деймін. Болашақ деген ертең осы елді жарқырататын болашақ ол. Сол болашақтың жұлдызын өшірмесін деймін. Болашағымыз жарқын болсын деймін. Батырларымызды батыр деп сыйласын деймін. Қазақ үшін қазір, қазақтың желтоқсанына 1986 жылы. Осы 86 жылдың батыр ұл қыздары 3 күн 3 түнді кәдімгі аяқтарымен жаңа қарулы күшке қарсы тұрды ма, соларды қазір көзінің тірісінде қадірлеп сыйласа екен деймін, жағдайларын жасаса екен деймін. Ешқайсысы барып үкіметтен алақан жайып маған берші деп жатқан жоқ, соны ол кісілер түсінсе екен деймін. Біріншіден айтарман, екінші осы жастарға жақсы қараса екен деймін, жақсы көз қарасы болса екен деймін жастарға деген. Жастарымыз білімді, үлкенді үлкен деп, кішіні кіші деп сыйлайтын қазақтан қанында бар нәрсе тектілік. Осы тектілік текті болып қыздарымыз жаңағы қылықты болып, ұлдарымыз қылықты болып өте бір сондай бай мемлекет болып, ауыз біршілігіміз мол, ынтымағымыз жарасқан болса екен, осы жастарға жағдай жасаса екен деймін. Жастарға жағдай жасап қойса,
айналайна жер кең, әр бір елге анаған арендаға бердік, мынаған бердік дегенше, сол жерді осы қазақтың кәсіпкерлеріне берсін де, қала жасасын. Қала жасап тұрғызуға неге біздің күшіміз жетпейді? Оған бізде күш жетеді, байлық та бар, бәрі де бар. Қала жаңарғымыз келсе, осыдан бастап жаңарайықмыздер. Қала тұрғызайық, шаһар тұрғызайық. Мына жастарымыз деген алған тұлсын, үлкен-үлкен жағдай жасалған, керемет үйде тұрса, неге жасамайды олар? Табыстары күшейген, жақсы мықты айлық алса, неге осыны жасамасқа? Зейнеткерлеріміз зейнетке шықтық дейміз, ешқайда шыға алмаймыз отбасы ошаққасынан. Біздерінде неге шетелдің азаматтары сияқты, азаматшалары сияқты, шет мемлекеттерді көріп қыдырмасқа? Міне, біздерде неге үлкен-үлкен туризмдер дамымаса? Міне, осының бәрі қазаққа керек нәрсе. Неге біздердің завод фабрикамыз қайттан ашылмасқа, жұмыс орындардың шетелден инвесторлар тартудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Инвестордың бәрі қазақтың жерінде, 20 миллион қазақтан неге шықпайды ондай? Аллаға шүкір, алхамдулиллах бәрі бар. Тек соған көңіл бөлуіміз керек, қолдауымыз керек. Бізде қолдауменен қорғауымыз жетіспейді. Кішкене бір жағдай жасалудың орнына бізде кәдімгі елімді, жерімді қорғаймын, қолдайым деп тұрған азаматтарды анау жаңа өзен қырып тастайды. Жұмыс жағдайымызды күшейтін, айлықтарымызды көбейтін десе, тағы да соларды қамайды. Мынау дұрыс емес. Біз қолдау мен қорғау күтеміз үкіметтен. Осының мына алдымызға келе тұрған әз наурыз дейміз, барша мұсылмандардың мерекесіменен түгел елімізде тұрып жатқан халықтың бәрін құттықтаймын. Алла тағала солардың бәрінде ауыз біршілік болсын. Бөлінбесін басқа ұлттар, қазақ бөліп жатыр демесін. Қазақ ешқашан бөлмейді. Қазақ кезінде бауырына басқан, әлі бауырына басып келетір. Сондықтан қазақ сендерді бауырыңызға басып жатса, сіздер кеудеден итермей, солармен бірге жұдырықтай жұмылу керек. Сонда біздер үлкен мемлекет боламыз. Рахмет, қадірлі достар, міне 99 қос апамыз шақсы әңгімейді. Ойлантатын, ойдыртқы болатын, билікте отыр, болмаса қарапайым еңбекші бол. Бәрлігі осы сөз ғой, бізге керегі сөзден іске, сөзімізден ісіміз тоқсын. Ел болу үшін, мемлекет болу үшін ұйысқан адамда рух болу керек. Әрдайым біз қабарымызды, рухымыз асақ болсын деп аяқтаймыз ғой. Өйткені Алланың өзі сендерге рухымды үрледім дейді. Сол рухтың биік қылып сақтау, таза қылып сақтау өзімізге байланысты. Еңбегімізбен, кәсібімізбен елге қызмет етсек, адал болсақ, алдамасақ, арбамасақ, ауыз біршілік болса, біз жасаймыз, ұрпақ тәрбиелейміз. Олай болса біздің бүгінгі хабар осымен тәмам. Ойымыз ұшқырда таза, тіліміз сақтап, рухымызды асқақ қылайық.